Какой праздник? Не праздник? Алаңға келіп тұрсам, алаңда той болайын деп жатыр екен, 16 желтоқсан. Ол біз көрген тойымыз бірінші рет осы 16 желтоқсанда, сол біз именно алаңда тұрғанда бұлар той жасады. Сол бізге әртүрлі сұрақ тудырды да. Бұл бастап берген, әдейі бұның бәрі ұйымдастырылған ар жағынан. Бұны бастап берген өздерінің ішінде мына ютубта қарап отырсаң, сол уақытта новый мына ит кәдімгі дейтін спецодеждамен жүр, новый. А бұлар дейтін, бұлар баяғы өздерінің қыста киетін спецодеждасын киіп алған, тондарын. Соларға дейтін сөйтіп мына мұнайшы болып өтірік бастап, жаңағы ана сахнадағы колонка, соларды құлатып, елканы құлатып өртеп. Сағат 12-лердің шамасында ма, бәрі киініп алған, қалқаны бар, дубинкасы бар, автоматы бар, пистолеті бар. Кәдімгі тістей қаруланып келіп, халыққа оқ атты. Сонда анандай жердегі бала тізесін бүгіп жерде отыр еді, сол баланың маңдайына оқ тиді. Көріп қалдым соны, көріп қалған. Қолмен басты, қолынан уже мына жерден қан кетіп жатыр. Содан уже біз қашуға дайындалдық. Мынау шынығы екен. Ойбай! Ана қара, адамды өлтірді. Ойбай, ойбай. Қасқа. Ойбай, ойбай, ойбай. Қасқа. Ана өлді. Қасқа бала. Өлтірді ау қасқа. Ал, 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 өлді, ал. Ойбай, қасқа бала, дастайды ғой мыналарды. Ана екіншісін. Мыналар безбрезный ғой, безбрезный. Ана Ой, ойбай, ойбай. Ойбай, қасқа бала. Ана өлтіріп жатыр ана. Ойбай, қасқа бала.